Непал астанасы Катманду халықаралық әуежайында Бангладештік жекеменшік US Bangl әуе компаниясына тиесілі ұшақ апатқа ұшырады. Әуе көлігі қонар сәтте ұшып қону жолағына тура бағыт ала алмай жолдан шығып кеткен. Сөйтіп сол маңдағы футбол алаңының қоршауына соғылып, лешала отқа оранған. Бересме мәліметтерге қарағанда ұшақ бортында 67 жолаушы мен 4 экипаж мүшесі болған. Қазір олардың 20 шақтысы құтқарылып ауруханаға жеткізілді. Әзірге қаза тапқандар мен жапа шеккендер туралы нақты ақпарат жоқ. Ал әуежай уақытша жабылып, рейстер кейінге шегерілді. Қазір апат аймағында құтқарушылар мен төтенше жағдайлар қызметінің мамандары жұмыс істеп жатыр.